Шымкентте Наурыз мерекесіне арналған республикалық ақындар айтысы өтті. Оған қатысқан елге танымал дөлдөл ақындар Қазақ хандығының 550 жылдығы мен ұлы жеңістің 70 жылдығы тақырыбын жырларына арқау етті. Республикалық додаға Бегарыс Шойбек, Айнұр Тұрсынбаева, Сара Тоқтамысова, Біржан Байтуов, Мұхтар Ниязов секілді марғасқалар жиналды. Айтыс өтеді деп өңірдің аймақтарынан жиналған көрермендер де көп. Бірі арнайы Айнұр Тұрсынбаеваны тыңдауға келсе, енді бірі Бегарысқа берген баға әділ болмады деп ренжиді. Қасымда мына көршім беріп келдік екеміз. Енді айтыс жақсы өтіп жатыр, қызық. Енді Бегарысқа берген бағаға өзім көңілім толмады. Түркістан сарайында өткен Наурыз айтысы белгілі сатирик Көпен Әмірбек жүргізіп отырды. Қазылар құрамында халық ақыны Әселхан Қалыбекова, ақын Ханбибі Есенғарағызы, жазушы Мархабат Байғұт секілді елге танымал азаматтар отырды. Осы жұрттың көңілі шығады, жақсы айтыс өтіп жатыр деп айта аламын. Тарихымызды бізбен дейтін, жалпы бүгінгі ұрпаққа ой салатын, ертеңге ойландыратын, ойлы ұрпақ тәрбиелейтіндей өте құнды ойлар айтылып жатыр. Басты бағыт Қазақ хандығы мен ұлы жеңістің мерекесі болса да, ұлыстың ұлы күні Наурыз бен қыз бен жігіт арасындағы жарасымды әзілдер де айтылмай қалмады. Айтыста бас жүлдені Біржан Байтуов, ал бірінші орында Сара Тоқтамысова иеленді. Ерлан Қуандықов, Ержан Сидәзімов, Информбюро 31-арна, оңтүстік Қазақстан облысынан.